filosofiyada bir nerseni saqtağınız kelse, onda onu özgürsükke түсүрүңүз керек. Қазір біз мысалы жастар термини тыңдамайды, жастар дәстүрлерді тыңдамайды деген секілді мынау өнертанушылардың арасында өте бір пікірлер көп қой. Ашындап келетін болса, белгілі бір ол практикалық өмірде тұрасыз. Қайрат Байбосынов па, басқа да бір әнші шығатын болса, оны енді шыны керек келетін аудиторияның дені өз тұстастар келеді. Яғни өнер жасармай тұр. Өнерді. Ал бұл жерде шындап келгенде бұл бір қағынан жеріну секілді факторлармен түсіндіруіміз мүмкін. Бірақ қалай болғанда да өнер динамикалық дыбыстың уақыттың қозғалысына түсуі, соған синтезделуі деген нәрселер кішкене қарау керек. Мысалы мен басқасын айтпағанда, бір кішкене шеткар болса да сөйлейін енді. Мынау мысалы мен баян тартатын бар еді. Бұрыннан үш ақ тасты болатын осы. Мынау үш қатарлы тасты болатын. Қазір бір алдында бір баянды көріп, ол органның тіпті аккордеонды былай қойраңыз, пианиноның партитурасын алатындай деңгейде баян жетілген. Ал мысалы қарасаңыз, домбыра аспап ретінде әлі жетілген болған жоқ, қалып кетті. Мен айтып отырғаным уақытқа сай, біз ақыры оны сақтағымыз келеді екен, онда өзгеріс керек. Кез келген нәрсеге уақытқа сай өзгеріс керек. Мен осы өзгеріске келгенде біздің көп сүретесіміз дінде бар екендігін айтқым келіп отыр. Мысалы, анық пен танықтың арасын пайғамбарымыз хадисі болу керек. Анық пен танықтың арасын ажыратып отыратын мұждақит ғалымдар келіп отырады дейді. Ғасырлар салып, мүмкін Абай сол, мүмкін Шәкәрім сол. Ал олардың қалай болғанда эволюцияның заңына, өзгерістің заңына мойындайтын болсақ, қалай болса да олардың пайымдау басқарақ болып шығады. Мысалы, мен бір қайран қалғаным, өзімнің ішіме жатқан, санам қабылдаған дүниенің бірі құрбан айтқа байланысты, өзіңіз білесіз 20-ші ғасырдың басындағы қазақ дін ғалымдарының арасынан шыққан бір Бөгенай бөлек адамның бірі бұл Ғұмар Қараш. Осы кісінің Өрнек деген кітабында және құрбан айтқа байланысты көзқарасы бар. Сонда жалпы құрбанды малмен шалу, ол ілкідегі пайғамбарымыздың кезіндегі ақша қатынастарына байланысты, тағы да басқа да қатынастарының жетілмеуіне байланысты көмектесу ұғымының дені малмен болғандығы. Қазір басқа да сегменттердің дамуы, қаражаттық тұрғыдан нәрсенің дамуына байланысты бұл нәрсені біз басқаша қарауымыз керек деген пайым жасайды. Негізі біздің шалатын құрбандығымыз, ішкі надандығымыз, ақымақтығымыз деген тұрғыда келтіреді. Бірақ осыға байланысты діни мүфтияттың берген мен несіне, жауабына қанағаттанбадым. Бұл жерде Ғұмар Қараш адасып отыр, қателесіп отыр деген сыңайда жауап қатты. Ал осы жерден сұрақ қойғым келеді, жаңағы өзіңіз Ғазалиден шығарып отырсыз, ол кісінің мысалы Әл-Фарабиге байланысты екеуі ара полемика дейміз, бірақ полемика деуге келмейді, өйткені полемика болу үшін ол адамда екінші өзінің жауабын қарымтасын беру керек. Яғни Әл-Фарабиді Ибн Синаның ілімін Ғазалидің сынауы деуге болады. Осы жерде енді кәпір демесе де еретик деген ұғымға дейін барады. Еретик ұғымын білесіз, ол енді діннен шығушы, кетуші деген тұрғыдан. Осы бір шыны керек, бізде мына дін философиясының тоқтауы, ойлауының тоқтауы, қайтадан бір жаңа ойларға бір ұластырмау, қалайда консерваторлық неді ұстап қалу, сіресу. Тіпті басқасын айтпағанда мен мысалы таңғалам, уақытқа сай, мына біздің шариғи айтылатын жұма намазындағы айтылатын бір уағыздардың уақытқа бейімделмеуі. Басқасын айтпағанда мен мысалы бардым, сол күні сол жұма күніне келіпті. Мысалы 5-ші айдың 25-і күні балалардың оқу бітіретін кезі. Соған байланысты мысалы әр адам бәрібір де бір алдағы тұрған енді бала үшін өзіміз де бала болдық, талапкер болдық, сол кезде бір оқу орнына түсе алмау бала үшін бір үлкен ауыр жағдай. Сонда ана балалардың бәрі бір жаратқаны медет тілеп келген болу керек, сол 5-25-і соңғы қоңырау соғылғанда е құдай енді оқуға түсіп кет деп. Сондағы айтып отырған мәселесі мысалы жаңағы садақа мәселесіне байланысты. Ал сонда сол күнді ескере отырып қазіргі қазақ оқу орнында не жетпейді, қазіргі балалар нені оқу керек, қандай мамандыққа бейімделу керек екенін алдындағы аңғаруға болады ғой. Жоқ, сол менің бабамды бабамның бабасын қартайтқан ескі тақырыппен әлі отырмыз. Міне шамамен мен 200 сұрақты қамтып қойып отырмын. Өзіңіз
осыларға бір анықтама бере кетсеңіз. Жалпы біз мына дінді өте креативті қылу үшін қазір ана Шәкәрімнің айтып отқан дінде сұрағасты есті азамат дейтін нәрсе әбден өз салтанат құрып бітті. Тіпті дін дейтін болса баж ете қалатындай жағдайға біз жеттік. Осы креативті, бұл жоқ, бұл адам дін қашатын нәрсе емес. Егер ілімнің ішінде нұры көрінбейтін болса, бұл бір ілімнің ішкі қозғалысын сәулелендіріп тұрады, нұрландырып тұрады, мағынасын арттырып тұрады, күштеп біз түсінбейтін болсақ, осы қалпы кететін болса жағдай ауыр. Яғни бұған креативті түрде осы болу үшін біз не істеуіміз керек? Бірнеше сұрақты қойып отырмын енді. Енді сұрақ балалай береді ғой. Туа береді ғой, сөзден сөз шығады, ойдан ой туады. Жалпы мынау жаңағы сіз айтқан Ғұмар Қараш мәселесі бойынша, құрбан айт мәселесі бойынша екі қырынан қарау керек. Мүмкін Ғұмар Қараш тек қана құрбандық мәселесін ғана айтып отырған жоқ. Ол жерде Ғұмар Қараштың ар жағында Ыбырай Алтынсарин бар. Ғұмар Қараштың ар жағында Исмаил Қасбіралы бар. Ғұмар Қараштың жанында жаңағы Муса Жаруладар бар. Бұлар жәдитшілдік көзқарас дегенде нені айтқысы келді? Бұрынғы форма ескірді. Біз жаңа форманы қабылдауымыз керек. Дінді жаңа қырынан талқылау, дінді жаңа қырынан танымдау, дін тіпті діннің өзінің білім беру жүйесін жаңаша түсіндіру. Бұрынғы кезде қадымшылар ескі формадағы азаматтардың өзінің стилі, методологиясы, методикасы бұл қазіргі жүрмейді деген сыңай ғой. Тіпті ол керек болатын болса жаңа сіз айтқандай революциялық демей ақ қояйын. Үлкен бір төңкерістік, сана төңкерісі деңгейіндегі кейбір нәрселерді ортаға тастады. Тіпті мысалы мынау Жарулла Бегиевті мысалы. Ол кісіден көп қуғындалды. Сонда ол айтқаны бар. Неге біз жұмақ тозақты тек қана мұсылмандарға тән деп айтамыз? Егер ол адамшылық ардақты аттамаған болса, өзінің дінін ұстанып жүрген болса, неге христиан жұмаққа бармайды? Неге еврей жұмаққа бармайды деген нәрселерді шешіп апарды. Өзінің трактаттарында бұл нәрселер айтылады. Яғни жаңа сіз айтқан нәрсе, мүмкін мұсылмандардың ойына жаңа ой салу мақсаты шығар. Олар да түсінді қабылдамайтынын. Бірақ бір қадам жасады. Яғни демек ислам әлемінде сіз айтқандай бір жадид, яғни мүджаддид исламды жаңаша түсіндіру деген нәрсе керек екен деген нәрсе ол айдан анық болды. Бірақ бір нәрсе бар. Енді Құрбан айттың өзі туралы көп айтуға болады. Менің ойымша бізде қазір дұрыс түсіндірілмейтін нәрсе бар. Құрбан шалу екінің біріне уәжіп емес. Құрбан шалу деген жаңағы нисап миқтары деген мөлшерде малы бар. 86 грамм алтыннан жоғары байлығы бар. Қазіргі тілмен айтқанда 1,200,000-нан астам ақшасы бар. Және ол ақша бір жыл бойы қалтасында жүрген, болмаса сандықта жатқан адамдарға ғана уәжіп. Ал қазір біз соңғы айлығымыздың 40 мың теңгесіне тоқталып құрбан шаламыз ғой. Бұл шариғатта жоқ нәрсе. Яғни сіздің қала қуалыңыз келмейтін болса, онда ол құрбан шалу сізге міндет емес. Жан жақтан жаңа тоқ сүйреудің қажеті жоқ. Менің ойымша қазір қазақтың 90-95% құрбан шалуға нисап миқтарында мал жоқ. А бірақ даңғазалық, содан кейін жаңағы елден қалмау, жұрттан қалмау деген нәрсе, болмаса жаңағы өзінің жалқаулығын Құдайдан сұрау деген сияқты бір нәрселердің бетін жабу үшін осы құрбандық арқылы не істейді? Былай сөзіңізбен сыртынан қарасаңыз да бұл бір өте бір жақсы көрінетін фактор емес. Енді ол мәселе мүмкін қанға құмар болып тұрғандай. Енді бұл жерден шыққан нәрсе не? Егер біз осы шариғаттың талаптарын орындайтын болсақ, сойылатын малдың да саны аз болатын еді. Әрине. Яғни қоғамның бір 5%, 10% шалған мал, қалған оның өзінде құрбандықтың талабы бар ғой. Жартысын кедей кепшікке бересің, жартысын көрші қолаңмен бірге, жартысын бала шағаңа деген. Яғни бұның өзі малдың етінің рәсуа болмауын қамтамасыз етер еді. Қазір аш көзділікпен көбінен салып, жинап, жаңа балалар үйіне тағы басқа деп, ол еттердің соңғы жағы шіріп, сасып, жаңағыдай қор болып жатқан жағдайларды да біз кейде көріп қаламыз. Немесе көрші толған бас сирақ болып кететін жағдайлар да болады. Сондықтан осы нәрселерді былай да алуға болады. Бірақ жалпы алған кезде идея, менің ойымша, исламдағы жалпы ұстанымдарды, көзқарастарды жаңаша бір серпінмен қарау деген. Енді бұл Қарағанда не деген сөз? Қарағанда мынандай болмау болып кетпеу керек менің ойымша. Дін жалпы, діннің негізгі ішкі мазмұны бір руханиятқа негізделгеннен кейін адамгершілікке. Ол нәрсенің уақытпен
ескіру деген нәрсе онша жүре бермейді. Моральдық қырына діннің уақытпен ескіру дейді. Моральдық адамгершілік нормалар бұл ғасыр өтсе де өзгермейтін қағидалар. Өркениеттік жағы, тіршіліктік жағы, тұрмыстық жағы мүмкін өзгере береді. Бірақ ішкі мазмұны менің ойымша ол өзгермейді. Сол себепті де әрине Ғұмар Қарашты кеңінен дәріптей алмау, мүмкін Ғұмар Қараштың идеяларын толық ішіне бойлай алмау, тіпті қарапайым жарайды оны істемей ақ қойғанның өзінде ойлау қабілетін сол деңгейге жеткізе алмау, яғни альтернатив ретінде бір басқа бір не ретінде жеткізе алмау, егер біз оны ары қарай өрбітетін болсақ, құрбандық бұл жақындау деген сөз. Құдайға біреу қой арқылы жақындау мүмкін, біреу ой арқылы жақындау мүмкін. Яғни құрбандықтың өзі Құранның өзінде ниеттермен бір араласып жатыр. Ниетпен, яғни мысалы сендердің шалған қолда қойларының не қаны, не еті, не терісі жүні Аллаға жетпейді дейді. Ол тек қана сендердің ниеттерің деді. Сондықтан егер сіздің ниетіңіз Құдайға жақындау болатын болса, әркім сол Құдайға жақындаудың жолдарын қарастырған болар еді. Сондықтан да біз мүмкін осы ойлау жағынан да сіз айтқандай бір жаңаша қырларды. Бірақ оны бастайтын кім? Бастайтын дін адамы. Бастайтын сол дін саласындағы тұлғалар, халыққа, қарапайым халыққа. Өйткені діни категорияда жалпы діндарлардың өзінің деңгейлері бірнеше 6-7 сатыға бөлінеді. Бұның ішінде жаңағы мүштахид, мүжаддид, мүштахид ғалымдан бастап жаңағы мұқаллид дейді, тақлид етуші, еліктеуші адамға дейін. А біздің халық қазір еліктеуші ғой. Яғни бізде кез келген адамнан мүштахид шықпайды, біздегі тіпті жаңағы мазхабтың ішіндегі мәселелерді түсінетін адамдар шықпайды. Біздің 99% жамағатымыз бұл мұқаллид. Яғни ұстаз не айтады, дін ғалымы не айтады, дін жаңағы лидер не айтады, соны істеу керек деген сияқты бір қағидамен жүретін адам. Сол үшін сол жақтардан егер сондай бір жақсы ұсыныстар, пікірлер айтылатын болса, менің ойымша бұл дұрыс оң болатын еді. Енді жаңағы сіз айтқан Әл-Фараби, Ибн Сина мәселесі, Қазалидің тахафутул фәләсифа мәселесі, әрине біздің ислам әлемінің дамуына себеп болған дүниелер мен сол кездегі тахафуттар деп айтар едім. Яғни ғалымдардың артынан ере бермей бір-бірін сынауы. Бұл міндет. Бұл бір диалект. Әйтпесе ғылым өспейді ғой. Ғылым өспейді. Яғни біз жаңағы қазір неге құрдымға кетіп бара жатырмыз? Қазір сен ақиқатсың, сен қателесің мүмкін емес, Құдайдан кейін сен шатаспайсың деген сияқты әсіре мақтау мен әсіре жағымпаздық адамды өсірмейді. Керісінше өшіреді. Сондықтан да ол кезде егер мысалы Ғазали Ибн Сина мен Фарабиді белгілі бір деңгейде сынауы, яғни жаңағы эрестік деңгейге шейін көтеруі, ол әрине жаңағы діннен шығып кету деген мәселеден емес. Діннің ішкі шариғи кейбір талаптары, мынау о дүниедегі тірілген кезде ол адам тәнімен тіріле ме, жанымен тіріле ме деген кезде Фараби айтады, адамның азап шегетін нәрсесі ол рухы, ол тәнге қажеті жоқ дейді, тәнін тірілту. Бірақ Ғазали айтады, шариғаттың негізінде тәннің тірілуі бар, өйткені біз рухымыз тән арқылы азапталады дейді. Сондықтан да бұл жердегі бір ойлаудың жан жаққа тартылуы мәселесі да, мәселе ол жердегі тәкфирге шығару, тахафут жазу мәселесі. Бірақ кейін Ибн Рушд қателеспесем, немесе Ар-Рази ма, неге Ғазалиге қарсы тахафут фәләсифа деп қарсы трактат жазды. Яғни Ғазали жаңағы ғалымдарды айыптаған кезде қателесті деп. Сондықтан бұл кісілердің осындай кезеңдерінде жазылған еңбектерін қараңыз, осы кезеңдерді қараңыз, 14-15 ғасырларды қараңыз, исламның шоқтығы гүлдеген кезең. Алға жылжыған кезең. Неге? Өйткені шынайы ғалымдар. Сен өтірік ғалым болсаң да сені сынайтын ғалым табылады. Сондай деңгейде. Ал қазір бізде не бар? Сын жоқ, сын қабылдайтын адам жоқ. Сондықтан да ғұламалар кеңесі деп отыр ма? Иә, бізде ғұламалар кеңесі. Иә, ғұламалар кеңесі деген енді кішкене ауырлау сөз. Адам күлкісі келеді. Ауырлау сөз, бірақ жаңағы ғұламалық деген нәрсенің өзі, иә, ол жаңағындай үлкен бір менің ойымша үлкен бір мәселе. Сондықтан жаңағы өте енді күрделі жағдай деп айтпай ақ қояйын, бірақ кішкене ауырлау жағдайда тұрып жатқан жағдайымыз бар. Себебі қазір біз шын айту керек 30 жыл бойы осы дінді таратып жатқан кезде фундаментальный демей ақ қояйын, жаңағы негізгі үлкен бір бағыт бағдар беретін салмақты кітаптардың жарыққа шықпауы біздің дін саласының тоқырауын көрсетеді. Муфтияттағы енді айыпқа бұйырмасын, көптеген найб муфтилардың ішінде ғылым білім ағартушылыққа қатысты найб муфтидің болмауы бұл саланың тоқырауға ұшырағанын көрсетеді. Яғни жылына дені дұрыс бір кітапты басып шығара алмау бұл үлкен дінге сын. Сосын екінші бір факторды айта кетейін, бұл бәрібір де негізгі фактор болмаса да бұл жанама фактор ретінде бұның әсері бар деп есептеймін. Жалпы статистика қарайтын болсақ, Нобельдің статистикасы, әлеуметтанушылардың статистикасы болады ғой негізі, соған қарап сүйеніп сөйлейді ғой енді, өйткені бұлар абсолютті болмаса да индекс ретінде алуға болады. Жалпы мен мысалы
Медреселерге немесе бір алтын белгімен түскен баланы көргім жоқ. Алтын белгімен бітіріп келіп медреселерге түскен баланы көргім жоқ. Себебі енді оны егер біз сондай деңгейде оны көрсете алсақ, сондай деңгейде оның рөлі болса, сондай деңгейде симпатиясы болса, ол түсетін еді. Біріншіден осы атмосфераны жасай алмай отырмыз. Бір, екіншіден көбінде шыны керек біздің мына 2090 жылдар, 2000 жылдардың деніндегі оқуға түсе алмайтын балалар. Былайша айтқанда енді бір қабілеті аздау балалар болды да дін жағалап кетті. Бірақ бәрібір де солардың мазмұны қазір салтанат құрды. Шын ғой енді. Негізі контингенттің құрағаны анық қой. Контингентті осы жерде мен мынау өзім сол салада оқыған адам ретінде, сол салада жүрген адам ретінде. Әйтеуір молда болсаң болды дейді ғой. Арақ пен темекіден аулақ болсаң болды. Тұрғыдан қарадық қой. Қарағанда мынандай болды. Басында қандай тенденция болды? Тәуелсіздік алғаннан кейін дін мәселесі шыға бастаған кезде бізде молда дефицит болды. Жаназада шығаратын адам болған жоқ. Яғни мынау ауылдағы ақсақалдар кезінде хаттанған әлхан білген молда дейді деп соларды молда қылып әйтеуір ұстады. Бірақ кейін бұл қоғамның дін туралы сұрақтарына жауап таба алмады. Сосын жалпы діни оқу орындары ашыла бастаған кезде халықтан мынандай түсінік болды. Дін жолы таза жол, жаңа өзіңіз айтқандай, арақ пен темекіден алшақ жол. Мектепте бұзық болған балаларды көбінесе медреселерге жіберді. Ол балалар өте үлкен жаңағы былайша айтқан кезде жасампаздық жасай алған жоқ. Егер десеңіз, олардың қарым қабілеті шанағы белгілі болды. Мектепте дұрыс оқыған жоқ. Екінші кезең келген кезде жалпы осы нәрселерді кішкене белгілі бір деңгейде жеңілдеді деп айтуға болады. Жалпы бұрын енді бұзық балалар, тәрбиесі қиын балаларды дін саласына жіберген болса, кейін оқу әлсіз балалар кетті. Жаңа өзіңіз айтқандай. Яғни мектептен қашқандар мен әскерден қашқандар барды. Неге десеңіз, жаңағы діни саладағы азаматтарды армияға алмайтын болған үшін. Сондай бір жеңілдіктер бар болған үшін болмаса жаңағы әйтеуір жұрттан қалмасын деген сияқты мәселе. Енді үшінші бір кезең келе жатыр. Осы жігіт оқыған жігіттердің бала шағалары саналы түрде дін саласына бару деген. Бұл енді әжептәуір жаңа алдыңғы екі буынмен салыстырғанда мүмкін дұрысырақ та шығар. Яғни ішінде бір жаңағындай бір теріс емес. Жалпы алған кезде деңгей жоғары деп те айта алмаймыз. Бірақ осындай бір саланың несі болуы, жаңағы әкешесінің осы салада болуы, оның соны әкешесінің жаңағы үндеу арқылы баруы, бұл белгілі бір деңгейде мүмкін осы потенциалды көтеретін шығар деген. Бірақ бұның өзінде мына нәрсе бар. Бізде дін саласында оқып жатқан жақсы балалар жоқ емес, бар. Бірақ олар бітіргеннен кейін осы салаға келмейді. Неге? Қазір діни басқарманың өзінің статистикасы бойынша, егер 200 бала бітіретін болса, 100-і міндетті түрде бармайды. Оның ішіндегі жаңағы ақылды, парасатты, пайым бардар деген ойлайды. Қазіргі дін саласы немен айналысады? Қарайды, және жас кезінде энергиясын бәрін соған арнағысы келмейді. Жаңағы былайша айтқан кезде құран сатып, ақша тапқысы келмейді. Қыста жаңағы біреудің жаназасымен алысқысы келмейді. Бар ауылдағы шалдармен жұлысқысы келмейді. Одан кейін оларда белгілі бір бекітілген айлық жоқ. Жаңа белгілі бір деңгейде бала шағасын отбасын асырайтындай күнкөріс қамына кетеді. Демек жаңағы дін адыра қалады да өзі күнкөріс қамымен кетеді. Көп молдаларды білем, жаңағы мектепте сторож болып, күзетші болып жұмыс істейді, күндіз имам болып жұмыс істейді. Болмаса мектепте бір қоғамдық пәннен қосымша сабақ береді, өзі имам болып, өйткені ауылда күнкөріс өте қиын. Енді қала мешіттерінің әрине жағдай басқаша. Бірақ ауылдық аудандық деңгейде молда болу деген деңгей қазіргі жастар неге қызығады? Қазіргі жастар рейтинг деген нәрсе бар. Ол рейтинг жағынан молда болған жастың рейтингісі онша жоғары емес. Сондықтан да олар содан мүмкін қашады. Әрине рухани бір тұлғалық өте жоғары деңгейде. Ал жастардан ондай бір рухани тұлғалық күтуде ертерек деп мен ойлаймын. Сондықтан бұл салада әзірге оңалу мәселесі жоқ. Одан кейін әрине біздің мына жалпы діни басқарманың қазіргі енді өздерінің де мәліметі бойынша 70%-ға жуық имамдардың жоғары білімі жоқ. Яғни былайша айтқан кезде жоғары білім алмаған. Медреседе де сауат ашу курстарында болмаса әртүрлі екі айлық жаңағы білікті арттыру курстарында оқып келіп, жаназа шығаруды үйреніп, құран оқуды үйреніп, сонымен жаңағы молдалық жасап жүрген жағдай. Ал оның барлығын алмастыруға олардың потенциалы менің ойымша жете қоюды екіталай. Өйткені қазір біздегі жаңағы 2600-ден астам, 2673 қой деймін. Мешіт болатын болса, сонда 4000-ден астам молда азаншылар жұмыс істейтін болса, 4000 адамның жоғары біліммен қамтамасыз етуде оңай бір көрсеткіш емес. Сондықтан біз осы кезеңдерде осындай бір үлкен бір дін саласында күткен нәрселерімізге жетті. Бірақ бұның өзі тоқырау деген нәрсені көрсетпейді. Яғни діни басқарма осыған талпыныс жасау керек.
Мисалы мен Түркия Республикасында бир симпозиумга катыштым. Сол кезде алардын бир статистикаларын эстеп таң калдым. Бир Түркиянын өзүндө бир жылына дин иштер башкармасы тарабынан чыгатын китептин тиражы 130 миллион. Ягъни, мындай бир сөз бар, әлемде бир жакшы китеп чыкса, 3 күндөн кийин түркчөсүн таап аласың деген. Бул деген сөз гылым менен билим, типти дин саласында да болмасын, жаңылыктардын чыгуу. Ягъни, ана мындай көз караста, мындай көз караста эмес, базарга барсаңыз бәрин таап аласыз. Европаны карайсыз ба, ориенталист карайсыз ба, Американы калмыр, бәрин түркчө нускалары бар. Ягъни, окуйм деген, ол жакта китептин окууу да сол үчүн мүмкүн азаматтар китептин дан сатып алган сыяктуу сатып алат. Китеп дүкөндөрүндө очередь болуп турат. Ал бизде осы нерселер артта калып кетти го. Әлі дәрет алу менен жүрмүз. Әлі курбан шалу менен жүрмүз. Әлі жаңағы намазды қалай оқу керек. Таласатын тақырыбымыз ғой. Таласатын тақырыбымыз мұрт ұзын болу керек па, сақал ұзын болу керек па? Сол ел жаңа Марс игеріп жатқан кезде біз сақал мұрттың айналасында әлі жүрміз. Бұл менің ойымша тек қана біздің емес, бүкіл ислам әлемінің бір ауруы шығар деп ойлаймын. Өйткені білімсіздік, сауатсыздық деген салада жаңа мүмкін бодандықтың да кесірі бар шығар. Бодандық сана да әлі жойыла қоймаған шығар. Енді өзімізді ақтап алу үшін әртүрлі уәждерді айтамыз ғой. Бірақ бұл негізгі біздің тоқырауымыз, сананың тоқырауы деп айту керек. Сананың тоқырауы кезеңінде біз жаңағы қасан соқыр көргеннен танбайды деп ұстап алған белгілі қағидаларымызбен жармасып сонымен әлі отырмыз. Енді дін саласында жүргеннен кейін қалай болғанда да жаңа да өзіңіз айтып отырсыз. Ақтаңдақ тақырыптар көп қой бізде де, мысалы әдебиетте де, мәдениетте де, небір алаш арыстарына да қатысты мысалы жаңа-жаңа есімдер ашылып жатыр. Сұрайын деп отырғаным, осы қаға берісте қалған, шет қақпай қалған, аты осы уақытқа дейін беймәлім болып келген діни тұлғалар бар ма екен? Ана былтыр маған бір ұсынып едіңіз, батыстан табылған бір Ершан бірден қазір. Ермұхамед Қазіреттің. Ермұхамед Қазіреттің мысалы. Қандай ғажап еңбек мысалы. Мен соны шығып шықтым мысалы. Осыға байланысты мысалы Шаймерден қос шығылып шығылды. Айтып отырсыз менің білімімде. Енді мынау біздің бодандық деген нәрсені айта беруде дұрыс емес. Өткенде бір жастармен тілдесіп отырған кезде айтады, сіздер неге тәуелсіздік деп айта бересіздер дейді. Өйткені біз үшін тәуелсіздік деген нәрсе жоқ дейді. Біз онсыз да тәуелсіз елде дүниеге келгенбіз дейді. Егер сіздер айтпасаңыздар, біз бодан болғанымызды білмес едік дейді. Мүмкін дұрыс айтады. Дұрыс. Өйткені біз мүмкін біздің буын үшін құндылық шығар. Біздің алдымыздағы буын үшін құндылық шығар. Қазір жастарға тәуелсіздік деп айтудың қажеті жоқ сияқты. Өйткені олар онсыз да біз Қазақстанда деген, біз қазір сондай бір модаға орындық, тәуелсіз Қазақстан деген тіркесті бірге қолдану. Шын мәнісінде қазір енді Қазақстан жеке мемлекет қой. Оның тәуелсіз деп не үшін айтуымыз керек деген сияқты. Ол бір стереотип қой. Ана бодандықтан қалған стереотип қой. Сондықтан сондай жаңағы бұл неге қалды десеңіз, жаңа бұдан осыдан өріп тейін деп отырмын. Біздің руханиятымызды жоқ қылуға барынша күш салды. Барынша қазір қайрат көрсетті. Тіпті біз мынау желдің оқтың өтінде болдық бірінші. Бірінші соққы бізге солтүстіктен бізге жасалды. Әскери бекіністер бірінші бізде жасалынды. Бізде әрине ұлт азаттық көзі көтерілістер, соңғы ханымыз Кенесары ханның шеңберінде біраз қарсылықтар болды, оның алдында да біраз қарсылықтар болды. Біз білетін Жанқожа батыр басқа да көптеген. Бірақ бұның барлығы жаңағы аяусыз жаншылғаннан кейін бізде не болды? Осы рухани саланы жерге көму деген процесс басталды. Яғни біздің қазіргі абдырап жүрген дүниеміз, жаңа мен айттым ғой, 14 мыңға жуық медреселер болды. 65 мыңға жуық шәкірттер оқыды. Жаңағы бұл тек қана сол Түркістан территориясындағы тек қана көрсеткіштер. А бұның барлығынан шыққан тұлғалар қайда кетті? Жаңағы өзіңіз айтқандан Шаймерден қос шығу, өзіңіз айтқан жаңағы Ермұхамед Ертісбаев, жаңағы Ертісбаев деймін ғой, Ермұхамед Хазірет. Мынау Ержан Хазірет деп айтамыз. Оның жаңағы тақуалық ілім жаңағы ілімнің бұлағы тақуалық қайнар деген еңбегін қарасаңыз, мынау таза адамгершіліктің негізгі үш бағына шыққан жаңағы көрсеткіш. Яғни осы тұрғыдан алған кезде бізде мен мынандай бір жағдайға куә болдым. Осыдан бір екі жыл бұрын мына солтүстікте бір ағамыздың өтінішімен ата бабасының тасын табу алу үшін іздеуге бардық. Біз мына Қызылжар, Жарғайың деген ауылға. Сонда
Сол жаңағы Тоқбет Хазірет деген атамыз бар еді, соғысын тасыңыз дейік дегеннен екі күн іздеп біз оны таптық. Ол оның тасында былай деп жазылған: Тұхфатулла Қызылжари, Данияр оғлы, Әл-Ғалим, Әл-Кәмил, Әл-Фазыл деп басталады. Яғни бұл 1929 жылдардағы қайтыс болған адам болатын болса, ол кісінің әкесі Данияр деген қажы қажылыққа кетіп қайтып оралмаған. Сол бір қораның орындай жерде қаншама тастарда Бұхарада, Мирарапта білім алған деген тастар жатыр. Былайша айтқан кезде кейбір тастарды түбінен кесіп алып кеткен. Мүмкін ол тұлғалар керемет тұлғалар болған. Яғни бұны не айтқым келіп жатыр? Бізде қазір кейбір тұлғалардың жарыққа шығуы мүмкін ұрпақтарының іздеуі, ұрпақтарының белгілі бір қызметте отыруы арқылы ғана жүзеге асып жатыр. Ал біз жаппай жаңағы қазақтың руханиятын түгендеу деген нәрсені әлі қолға алған жоқпыз, менің ойымша. Өйткені әрбір шіліктің арасында, әрбір қамыстың ортасында қазақтың тұлғалары жатыр. Енді руханиятын көмді, қашты, өртеді, суырдың ініне тықты, бұл басқа мәселе. Оны да біз әлі толық меңгере алған жоқпыз. Қазір мешіттердегі потенциалымыз мынау болып тұр. Қазір үйде бір кітап оқылмайтын болса, сол жаңағы Данияр Тұхфатулла Хазіреттің бір немере ағайыны бар, Ораз Дамолла деген. Ораз Дамолла деген кісі 1982 жылы қайтыс болған. Бұл репрессия басталған кезде Ташкентке бүкіл кітаптарын арбаға жегіп кетіп қалып, 54 жылы ма, 56 жылы ма Сталин өлгеннен кейін қайтып келген. Бұл кісіде Дамолла деген дәрежеге жеткен, яғни жаңа 6-12 сатының 6 сатысын бітірген адам. Сол кісі 82 жылы ғана қайтыс болған, бірақ былайша бертін қайтыс болған. Сол кісінің жаңағы қазір ұрпақтары бар, сол ұрпақтар айтады, менің атамның үйінде қағбаның жамылғысы бар. Жаңағы бәленше деген құран бар, бәленше деген кітап бар. Олардың өзін, олар атамның мұрасы деп ешкімге бермейді. А берген күннің өзінде оны біздің дін саласында жүрген азаматтар оны оқып игілікке жарата алмайды. Не кітап ол? Ол қандай мұра? Не жазған? Былайша айтқан кезде көбісі қазір мынандай не бар, тенденция бар. Мешітке алып барады, өйткені әйтеуір руханият салада имам түсінеді деп оқиды деп. Ал имам да түсінбегеннен кейін талай құнды нәрселер жәдігерлеріміздің зерттелмей жатыр. Мына бізде Қазақстанда сирек кітаптар орталығы бар, қолжазбалы орталығы бар. Ол жердегі мамандар айтады, бізде 300-ден астам қолжазбалар жатыр, әлі оқылған жоқ. Кімнің кітабы қайда, қашан шыққан? Енді ұлттық кітапхананың өзінде өткенде басшылар айтып отыр, 13 мыңнан астам қолжазбалар мен кітаптар оқылмаған, танылмаған, бізде мамандар жоқ. Яғни біздің ұрпақ ата бабасының мазар тасын оқи алмайтын ұрпақ. Сол себепті де бізде сабақтастық деген нәрседе өте артта қалып отырмыз. Бұның өзі жарыққа шығарған, мысалы жаңағы Ермұхамед Хазіреттің, Ержан Хазіреттің жарыққа шығарып жүрген анау Бейсен деген жігіт, сол жаңағы сол Маңғыстаудың тумасы, сол жаңағы айтуы бабалардың аманатын орындау үшін қор құрып, жаңағы қолжазбаларын қазіргі тілге аударып, жаңа белгілі бір қаражат жинап, конференция ұйымдастырып, сөйтіп жүрген бір жаңа бас көтерер азаматтар бар, азаматтар ғана жарыққа шығып жатқан болмаса, былай жатқан кезде іздеушісі жоқ, сұраусы жоқ, талай ғалым ғұламалар қазір жердің астында. Өйткені бізде мынандай мына бұратана халық деп сендіру үшін, сендер де оқу мен білім болған жоқ, сендер де ағартушылық болған жоқ, сендер көшіп қонумен ғана айналысыңдар дегенге сендіру үшін барынша жоқ қылып типыл қылуға. Тіпті оған біз өзіміз де сене бастадық. Әрине. Яғни біздің халықтың ішінде, иә, біз сондай болғанбыз, біз сауатсыз болғанбыз, біздің көзімізді орыстар ашты деген сияқты стереотип әлі де бар. Бірақ бұл деген көрсетпейді, егер біз сондай болатын болсақ, бұндай рухани парасаттылыққа біз жете алмаған болар едік. Сондықтан да бізде ең жақсы дүние бұны осыны бір орталықтандырып, жақсы бір нәрсені жасаймыз деген саяси де талпыныстар болды. Мәдени мұра бағдарламасы болды, білесіз өзіңіз. Бәленбай миллиондаған еңбектерді шетелдерден жинаттық. Бірақ сол еңбектер қазір айналымға енді ма? Болмаса рухани жаңғыру дедік, бабалар, жаңа ұлы даланың ұлы тұлғалары дедік, үлкен бағдарламалар шықты. Осы рухани жаңғыру дегеннің өзін біз дұрыс түсінген жоқпыз. Былайша айтқан кезде адамгершілік тұрғысынан, моральдық тұрғыдан, руханият тұрғысынан біз сабақтастықтан үзіп кете алмаймыз. Ондай халықтар бар, үзілген, өзінің бұрынғы дәстүрінен, сенімінен айныған, жаңаша бір неге өткен, мысалы жаңағы халықтар бар, бірақ олар өздерінің ұлттығын да жоғалтып алды. Өйткені біздің ұлттық менталитетіміз, ұлттық болмысымыз біздің рухани сенім нанымдарымызбен бірге жатыр. Біздің кейінде жоңғарларға жұтылып кетпеуіміз, кейін Қарақытайға жұтылып кетпеуіміз, кейін Сарыорысқа жұтылып кетпеуіміз де осы сеніміміздің өзгешелігінде жатыр. Әрине. Егер біз солардың сенімін қабылдағанда әлдеқайда ұлттық ерекшеліктерімізді жоғалтып алған болар едік. Сондықтан соның тұлғаларын әлде болса менің ойымша
дәрптеу керек. Ол үшін істеу керек. Ол үшін жаңа хаттанитын адамдар дайындау керек қой. Жақында осы Дихан Қамзабекұлы үлкен бір кездесу өткізді, онлайн форматта сол кезде осы нәрселер айтылды. Мен сұрақ қойдым. Осы бізде осы мұраны зерттеуге қатысты қанша әдебиетшілеріміз бар? Сол әдебиетшілер немен айналысады? Мына мысалы көрші біздің туысқан түркі халқында түркі ислам әдебиеті деген үлкен сала бар. Олар сол саланың әптен жілгін шағып жаңағы талқылап тастаған. Бүкіл жаңағы бәйттерін, бүкіл жаңағы шумақтарын жатқа біледі. Соны оқиды, соны дәріптейді, соны қазіргі хатқа түсіреді. А біз әдебиет деген кезде тек қана лирика, тек қана фольклор, тек қана жаңағы махаббат, тек қана анау деген сияқты. Салалық әдебиет тұр. Салалық әдебиет тұр. А соның ішінде жаңағы діни, рухани әдебиет деген нәрсе бізді кенжелеп қалды. Яғни осы нәрсені зерттейтін, былайша айтқанда тісі бататын әдебиетшілер тілді білмейді. Тілді білетіндер әдебиет білмейді. Немесе тілді білетіндер өте аз. Олар жаңағы қарынның қалтаның қамында жүр бірнеше адамдар. Сондықтан бұл нәрселерді қазірден бастап қолға алмағанда бұл қозғалып қала береді. Яғни қазіргі мынау біз сабақтастық рөлін атқара алмасақ, келесі буынға осы нәрселерді жеткізе алмасақ, келесі буын мүмкін бізден де сұраққа оны түсінбеуі мүмкін. Сондықтан да осы олқылықтың орнын толтыру үшін қажетті бір ұсыныстар жасалу керек. Қажетті осы әдебиет, әсіресе қазақ әдебиеті кафедраларында осы біздің мына түркілік қазақ исламдық әдебиеттерді зерттейтін қол жазбаларды Шағатай, мына Төте Байтұрсынов жазуы деген сияқты жазбаларда көрініс тапқан еңбектерді жарыққа шығаратын сонымен айналысатын арнайы мамандықтар болу керек деп ойлаймын. Ондай болмағанда біздегі қазір мынау балықтың сорпасы деген сияқты аудармалардан оқып үйрену. Ал аудармалардың өзі көбісі дұрыс емес. Мысалы жаңа сіз айтқан тұлғалардың ішінде қазір жарыққа шықпай жүрген көп дәріптелмей жүрген тұлғалардың бірі Фейзулла Хазірет. Фейзулла Сатыбалды Ишанның ұрпағы Ахмет Байтұрсыновпен құрдас тұстас болды. Соның жаңағы еңбектері қазір 500 бетке жуық оның қолжазбалары әлі жарыққа шыққан жоқ. Бұл не деген сөз? Былайша айтқан кезде біздің рухани жағынан көп нәрселерді жіберіп жатырмыз деген сөз. Яғни бұл азаматтардың сондай қиын кезеңдерде жазған дүниелерінің өзін біз қазір осы тыныш заманда жарыққа шығара алмайтын болсақ, өткенде осы Фейзулла Қариға қатысты 1-2 жыл бұрын бір конференция болды. Сол кезде біздің мына Сергізат Дүйсенғазы деген әріптесіміз ақын, сол кісі бір дау айтқан, уәж айтқан жаңа кейбір Фейзулланың өлеңдеріне қатысты. Мен бұны неге айтып отыр десеңіз, осы нәрседе осы жерден бір нәрсені айтқым келіп отыр. Жаңағы бір сұлуды сипаттау туралы. Ол егер қари болса, Құран жатқа білген болса, ол неге осындай сөздерді қолданды екен деген бір уәж айтқан. Кейін мен қолжазба қолыма түскен кезде қарасам, ол Фейзулланың түпнұсқасында ол жоқ. Ол мүмкін Фейзулланы ақтау үшін біреулер кірістірген болуы мүмкін. Болмаса жанынан қосқан болуы мүмкін. Сол жердегі 2-3 шумақ Фейзулланың түпнұсқа қолжазбаларында кездеспейді. Демек оны кейін мынау жаңа Тұрсын Жұртбай ағамыздың айтатыны бар ғой, біз кейде алаш зиялыларын ақтап алу үшін кейде оларды дінсіз қылып көрсеттік деген. Сондықтан осы нәрселерді зерттейтін адам кім? Зерттейтін адам оның қолжазба түпнұсқасынан оқитын адам ғана. А одан кейінгі бізге жеткізгендер қалай жеткізді? Жеткізе алды ма, жеткізе алмады ма? Біз оны толық әлі игере алып жатқан жоқпыз. Яғни біздегі мынау қазақ әдебиеті деген екінші қол, екінші деңгейлі әдебиет деңгейінде болып тұр. Соны әдебиетшілер түпнұсқасынан, қолжазбасынан оқып, салыстырып соған түсіндіктеме берсе, қандай керемет болар. Тіпті біз мынау өзіміз ұрандатып жүрген Абайдың өзінің кейде қара сөздерін оқып, мен қарным ашады, өйткені кейбір сөздеріне бір дұрыс таным жасай алған жоқпыз. Өйткені неге? Өткенде бір үлкен бір абайтанушы ағамыз радиода сұхбат беріп жатыр, Абайдың хусни зан деген сөзін түсіндіре алмады. Өйткені хусни занды түсіну үшін тілді білу керек. Әрине. Ал Абайды мың жерден білсеңіз де хусни занды түсіндіре алмайсыз. Сондықтан бұл жердегі мәселелерде осы нәрсені біз толтыруымыз керек деп ойлаймыз. Өте дұрыс. Құрметті кеке, енді мынау бұл дін деген бір шексіз тақырып қой, қалай болғанда да уақытқа да кеп қалған секілдіміз. Әрине мен мынау тәңірлікке қатысты тағы да басқа да көңілімде көп сұрақ отыр. Оның барлығын енді бүгін айтып үлгере алмаймыз, тағы да Құдай жеткірсе бұл сұхбаттың циклді жалғасы болады ғой деп есептеймін. Шындап келгенде жаңағы өзіңіз жаңа айтып өттіңіз ғой, анау жаңа жастардың біз тәуелсіз Қазақстан деген сөзін неге қосады деген секілді. Расында да қазір бәрібір де жастарда уақытпен келген бір арылу мәселесі бар. Мысалы ағылшынның тарихын қарап отыратын болсаңыз, ағылшынның тарихы кілең алаугер, жеңімпаз тарих. Ал біздің мынау тарихты қарап отыратын болсаңыз,
Кенес арбалып жеңілет, Алаш жеңілет, Желтоқсан жеңілет, әйтеу жеңілістен көз ашпайды. Ал осы жеңілістің өзі пассивті әкеле береді. Яғни бұның өзі де мұны мемлекет айналысатын шаруа. Қазіргі мынау әуендерге де байланысты, қазақтың жеңімпаз әндерінің рухын көтеретін, ішкі менінтік дейтін дүниелерді мемлекет өзі сол атмосфераны жасау керек. Оқулықтар бойынша. Егер біз кез келген сәтте жеңіліспен аяқталса, нәтиженің бәрі құрдымға кетіп отыратын болса, онда оның өзі жақсылыққа апармайды. Яғни бізге тарихта болсын, саясатта болсын, осы жасау мәселесінде осы дүниелерді әкелу керек. Және тәуелсіз деген сөзді айта беруіміздің өзі осы байланысты әуелі ойланудың болмағандығынан болып жатқан шаруа ғой. Қалай болғанда Жак Дериданың бір сөзі бар: демократиясыз әдебиет болмайды, әдебиетсіз демократия болмайды деген. Өйткені демократиясыз әдебиет болмайды рас. Өйткені ол еркін ойды, белгілі бір шыны керек қазіргі мынау кәсіби әдебиеттің критерийлермен қарайтын болсақ, 20-шы ғасырдың басындағы Сәбит Мұқанов жасаған, Ғабиден Мұстафин жасаған әдебиетті біз әдебиет дегенге келмейді бұл. Бұл пропагандаға жақын әдебиет. Ал сол секілді мен дәл осы демократиясыз дін болмайды, дінсіз демократия болмайды дегенде діннің өн бойына оның негізгі төл тағанды жабыстырып айтқан болар едім. Өйткені еркіндіксіз, шектеусіз, идеологиясыз ол дін өспейді. Оған белгілі мөлшерде оның айтатын уағызының бәрін жаңағы қаттап шоттап қарап отыратын болса, оны белгілі мөлшерде беріп отыратын болса, бұл ешқашан өспейтін шаруа ғой деп есептеймін. Сондықтан біздің бір қазіргі сәттегі қол байлау болып отқан, негізгі бір бетперде болып отқан шаруа да осы ма деп ойлаймын діндегі. Бір келелі кеңес құрғаныңызға келіп ақтарылып сұхбат бергеніңізге алғысымды айтамын. Құрметті көрермен қауым, осымен біздің сұхбатымыз тәмам. Келесі кездескенше тек есендік болсын.